Облыс орталығында Бүркіт деп аталатын экшн фильмнің тұсаукесері өтті. Оны тамашалауға 300-ге жуық әскери қызметші мен сарбаз келді. Фильм түсіріліміне арнайы жасақ, әскери техника мен авиация, сондай-ақ 200-ден астам белсенді әскери қызметші қатысқан. Үш досының хикаясын баяндайтын Бүркіт картинасының басты мақсаты кейіпкерлер арқылы отанға деген сүйіспеншілікті насихаттау. Бұл кинода басты баяндалатын оқиға ол үш достың күнделікті оқиғасы, сондай-ақ олардың күнделікті қызмет барысында қауіпті қылмыскерлермен кездесулері, қызметінің қиындықтары жайлы айтылған. Сондай-ақ бұл киноның түсірушілердің басты мақсаты меніңше ар намыс, достық, патриотизм, отанды қорғау, сондай-ақ өздерінің әскери анты мен қызметтік борыштарына адал болуға арналған.